Ал Францияда Air France компаниясы ұшақ ұшқыштарының наразылық ереуілі жалғасуда. 10 күнге жалғасқан бас көтерудің салдарынан әуе тасымалдаушысына 180 миллион евро шығын келген. Компания басшылығы ереуілге себеп болған жаңа жоспарды қабылдауды кейінге шегеру досында, бірақ пилоттар жоспардың күшін жоюды талап етуде. Естеріңізге сала кетсек, Air France басшылығы штат санын қысқарту үшін ұшқыштарды жергілікті еншілес компания мен голландиялық Трансавияға ауыстыру туралы шешім шығарған. Ереуілшілер осы жағдайға Франция үкіметінің араласуын сұраған болатын. Бұл ереуіл негізі жоқ, себепсіз бас көтеру. Мұндай әрекет Францияға ешбір абырой әкелмейді. Керісінше, ереуіл салдарынан қазір Air France компаниясына жабылу қаупі төніп тұр.